Жаңа оқу жылында еліміздегі бастауыш сынып оқушылары түгел тегін тамақпен қамтылатын болды. Бұған дейін үкіметтің бұл шарапатын аз қамтылған отбасылар ғана көретін. Енді ыстық асты әлеуметтік мәртебесіне қарамастан барлық 1 мен 4-ші сынып оқушылары шетін болады. Кез келген мемлекеттен бөлінетін қаражат мемлекеттік сатып алу порталындағы орташа бағаның жүйесінде қалыптасады. Яғни ондағы әрбір тағамның, мәселен, енді жасыратын жоқ, Павлодарда картоп арзан болуы мүмкін, Қызылордада күріш арзан болуы мүмкін. Соған сәйкес әр өңірде баға осылай қалыптасып отыр. Баланың күндік нормасын мектепте беру мүмкін емес. Біз ең бірінші сол мектеп уақытында 5-6 сағат уақытында қажетті калорияны қалыптастыру мақсатында береміз. Айта кетейік, республика бойынша тегін тамақтану құны бір балаға орта есеппен 577 теңге болып бекітіліпті. Ең жоғары баға Алматы қаласында тіркелді. Мұнда бір оқушыға 800 теңге қарастырылған. Ал мектепке ас-ауқат тасымалдап, оны әзірлеумен айналысатын кәсіпорындармен қоян-қолтық жұмыс жасап жүрген қауымдастық өкілдері бұл соманы тым аз дейді. Айтуларынша, жауапты сала өкілдері бұл сомаға тек азық түлік бағасын ғана кіргізген. Оны тасымалдау, жеткізу мен аспаздарға төленетін қаражат есепке алынбапты. Одан бөлек, бұл сома бір жылға шектік баға ретінде есептеледі. Яғни оқу жылының соңына дейін тауар құны сан құбылса да кәсіпкерлер барлық шығынды өз қалтасынан өтеуі тиіс. Как ассоциация предприятий школьного питания. Министрлікке бұған дейінде талай рет айттық. Әр оқушыға есептелетін бұл сомада азық-түлік бағасы ғана көрсетіліп отыр. Ал кәсіпкердің бұдан өзге де шығындары бар, соны ескеру қажет. Балаларымызға сапалы тағам түрін ұсынуды көздесек, міндетті түрде тасымалдау шығындарын қосу керекпіз. Және ескере кететін бір жайт, бұл бекітілген сома бір жыл бойына сақталады ғой. Оны өзгерту мүмкін болмайды.